Сәлеметсіздер ме? Тікелей эфирде ақпарат уақыты. Студияда мен Гүлназ Әлімгерей, сурд аудармашы Шырын Қожбанова. Петропавл қаласында Қазақстан мен Ресей ынтымақтастығының 15-ші аймақаралық форумы өтуде. Алқалы жиынға екі елдің мемлекет басшылары қатысты. Форумды бастамас бұрын Қазақстан мен Ресей президенттері Петропавлда екі жақты кездесу өткізді. Кездесу барысында Нұрсұлтан Назарбаев пен Владимир Путин сауда экономика, инвестиция және отын энергетика салаларындағы екі жақты ынтымақтастықтың ауқымды мәселелерін талқылады. Халықаралық оқиғаларды бір шолып өтті. Товарообороте, который в этом году, считаем, достигнет 18 миллиардов долларов. 8 айдың қорытындысы бойынша екі елдің тауар айналымы 11 миллиард долларға жетті. Жыл соңына дейін көрсеткіш 18 миллиардқа жетуі мүмкін. Биылғы форумның тақырыбы туризм. Бұл салада екі ел бірігіп ауқымды жобаларды іске асыруы тиіс. Дәстүрлі түрде ұйымдастырылатын форум жылдан жылға кеңейіп, оның ауқымдылығы артып келеді және ол түрлі саланы қамтиды. Действительно, тема очень интересная на фоне растущего товарооборота. Құрметті Нұрсұлтан Әбішұлы, форумның тақырыбы өзекті, себебі біздің елдер арасында тауар айналымы жыл сайын артып келеді. Бұл екі елдің байланысын бекемдей түседі. Шекара аралық форум өткізу идеясын өзіңіз ұсынған едіңіз, және де ол жемісін беруді. Бүгінгі форумның да нәтижелі боларына сенімім мол. Екі елдің туризм саласының мүмкіндіктері зор. Арнай ашылған көрмені тамашалаған мемлекет басшылары әр өңірдің ерекшеліктеріне тоқталды. Одан кейін мәртебелі меймандар форумның негізгі жиынына қатысты. Бір жыл ішінде атқарылған жұмыстар қорытындыланып, жоспарлар бекіді. Солтүстік Қазақстан облысының ауыл шаруашылық саласын жаңа деңгейге көтеру қажет. Ол үшін майлы дақылдарды өңдейтін өндіріс орындарын ашып, өнімділік көлемін еселеу қажет. Аймақаралық форумға дейін президент қаладағы нысандарды аралап көрді. Алдымен ол Киров атындағы зауытқа ат басын бұрды. Мұнда технологиялық жобаларды жүзеге асыратын арнайы бағдарлама жұмыс істейді. Цифрлы спутниктік және эфирлік телерадио хабарларын таратуға арналған жабдықтардың толық топтамасының өндірісін жүйелі түрде жолға қойған бірегей кәсіпорын десе де болады. Цехтар жаңа қондырғылармен жабдықталып, темір жол, мұнай газ кешендері мен радио, электронды аппарат, сандық теледидарға арналған техникалық құралдардың озық түрлерін шығарады. Очень интеллектуально работала. Это пусть называется новая технология. Да. Я вас не открыл хаб этой технологии, как вы видите. Стартаперы там сидят много, придумывают и идет на производство. Я помню этот завод давным-давно. Елбасы қала активімен кездесіп, тұрғындармен тілдесті. Жолдауда айтылған басымдықтарға тоқталып, қызыл жарлық ағайынның ақ жарма тілегін тыңдады. Асана Кәлебасы 2000 жылы Алматы қаласынан бір топ жігіттер мен қыздар келіп едік. Сәбит Мұқанов атындағы театрды ашып бердіңіз. Өзіңіз аманаттадыңыз. Қазір театр салынайын деп жатыр. Өнеріміз қарыштап келеді. Барлығы тәуелсіздіктің жемісі ғой, Нұрсұлтан аға. Үлкен құндылығымыз, үлкен байлығымыз, өнеріміз үлкен халықаралық деңгейге көтеріліп жатыр. Осының барлығы. Шекарада тұрған қала, шекарада тұрған облыс жағдайын жақсартайық деп барлығын жасап жатырмыз әлі. Қаланың іші де көргендік қандай болып қалды қазір. Басқаша. Халықтың сана сезімі, көңіл күйі жақсы бүгін. Алматыда еліміздегі жоғары оқу орындарының азаматтық қоғамды дамытудағы рөлі талқыланды. Өйткені мамандардың айтуынша, қазір университеттер тек білім берумен ғана шектелетін мекемеге айналған. Ал тұрақты және күшті мемлекет құру үшін мықты азаматтық қоғам қажет. Бұл ретте жоғары оқу орындарының маңызы ерекше. Себебі дамыған елдерде университеттер ғылым ордасы ғана емес, жастарға интеллектуалдық тәрбие беретін орталық ретінде қалыптасқан. Қазір Алматыда да осы жүйе бойынша U38 форматы бастау алып, білім, ғылым, әлеуметтік, саяси мәселелер бойынша университет студенттерін біріктіру жүзеге асырылуда. Сол арқылы жастарды толғантқан көп мәселелерді шешуге болады, дейді мамандар. Бүгінгі күні университеттердің өзіне деген көзқарастарды өзгеру керек сияқты. Университет тек қана шәкірт тәрбиелейтін ғана нәрсе емес, тек білім ғана беретін үлкен мекеме, институт емес. Университеттің басты мәселесі кеше ғана мектеп табалдырығын аттап шыққан баланы елдің белсенді азаматы қылу. Ойлана алатын, өзіндік пікірі бар, жан жақты мәселеге өзінің пікірін ойын ашық айта алатын белсенді азаматтар тәрбиелеу керек.
Соңғы 25 жылда жер шарында энергияға деген сұраныс 56% арта түскен. Демек, қуат көзін үнемдеу мәселесі қазіргі таңда күн тәртібіндегі өзекті мәселелердің бірі. Бүгін бірінші халықаралық энергия үнемдеу форумының ашылуында энергетика министрінің бірінші орынбасары Роман Скляр осылай деді. Шара энергия үнемдеу күнінің 10 жылдығын мерекелеуге орайластырылған. Мақсат энергия үнемдеу және энергия тиімділігін арттыру мәселелері бойынша диалог құру. Форумның шеңберінде өнеркәсіптегі қалалық орта мен тұрғын үй коммуналдық шаруашылығындағы энергия тиімділігі сөз болды. Сондай Қазақстан Республикасының кейбір заңнамалық актілеріне энергия үнемдеу және энергия тиімділігін арттыру мәселелері бойынша өзгерістер мен толықтырулар енгізу туралы заң жобасы тұжырымдамасының таныстырылымы өтті. Біз Қазақстан үкіметімен бірлесе отырып, энергия үнемдеу саласына қатысы бар 45 жобаны қолға алдық. Аталған жобалар әлеуметтік нысандардағы қуат көзін 30% үнемдеуге септігін тигізеді деп ойлаймын. Әлемде мұнай бағасы бір айда 20% арзандады. Қазір оның Brent маркасының бір баррелі 70-97 долларға, WTI сұрыбының баррелі 60-47 долларға саудаланып жатыр. Энергетикалық шикізат нарығындағы күрт өзгеріске Құрама Штаттардағы мұнай қорының өсуі себепші. Бұған қоса ақштың энергетика министрлігі елде мұнай өндірісі келесі жылы тәулігіне 12,1 миллион баррелге жететінін мәлімдеп отыр. Бүгін Мәскеуде ашылған Ауғанстан жөніндегі келіссөздерге Талибан қозғалысының өкілдері ғана қатысып жатыр. Ал Кабул оған үкіметтен ресми делегация жібермеген. Президент Ашраф Ғанидің мәлімдеуінше, Ауғанстан жайлы конференцияларға Ауған билігі жетекшілік етуі керек. Сонымен қатар кездесуге Біріккен Ұлттар Ұйымы мен ақшта қатысудан бас тартты. Кремль 12 елдің өкілдерін шақырған. Соңғы мәліметке қарағанда Мәскеуге Иран, Қытай, Пәкістан, Тәжікстан, Өзбекстан, Түркменстан делегаттары жетті. Айта кетсек, кейінгі кездері Ресей өзінің инвестициялық жоспарларымен, дипломатиялық және мәдени шараларымен Ауғанстандағы рөлін қайта күшейтіп келеді. Үндістан астанасына жүк көліктерінің кіруіне тыйым салынды. Бұған Нью-Делиде ауаның ластануы қауіпті деңгейге жетуі себеп. Қалада қазаннан бері улы түтін сейілмей тұр. Бұған жақын маңдағы егістік алқаптарының өртелуі, көліктер мен өнеркәсіп ошақтарынан тараған қою түтін және Дивали мерекесі кезінде от шашулардың көп атылуы ықпал етті. Делиде жүк көліктерінің қозғалысы 3 күнге шектеледі. Күріш, бидай, көгөніс, сүт, жанармай деген фургондарға ғана бұл тыйымның күші жүрмейді. Дәрігерлердің мәлімдеуінше, соңғы кездері мегаполисте тыныс алуы қиындаған науқастар саны артқан. Бүгін астаналықтарды ақ қар алқымынан алды. Түні бойы жауған ақ ұлпа жол қозғалысына кедергі келтіріп, көшелерде кептеліс пайда болды. Коммуналдық қызмет жұмысқа жұмыла кіріскенмен, үстіне жауған қарды шығарып үлгеру мүмкін болмай тұр. Тазалау жұмыстарына 600-ден астам техника, 2000-ға жуық қызметкер шыққан. Таңнан бері жолдарға 630 текше метр құм себіліп, 4000 текше метрге жуық қар қала сыртына шығарылды. Астана әкімдігінің хабарлауынша, тұрғын үй коммуналдық және қар тазалау мәселелері бойынша 109 нөміріне хабарласуға болады. Шығармашыл жастардың шабыт халықаралық фестивалі мәресіне жетті. Оған 5 аталым бойынша 9 елден 600-ден астам жұмыс келіп түскен. 21-ші рет ұйымдастырылып отырған шараның басты ерекшелігі биылғы байқауға журналистика аталымы да қосылды. Шабыт фестивалі Елордамен бірге жасап келе жатқан ежелгі фестиваль алғаш рет 1998 жылы президент бастамасымен ұйымдастырылды. Биыл байқауға 613 үміткер өтінім берген, оның ішінде алыс жақын шетелдердің де өнерпаздары бар. 5 номинация бойынша 613 өтініш түсті. Және де 9 елден қатысушылар келді. Ол жаңа біздің Қазақстан, Ресей, Украина, Өзбекстан, Қырғызстан және де шет мемлекет елдері Израиль, Монголия, Әзербайджан. Байқау классикалық музыка, халық музыкасы, эстрадалық вокал, хореография және журналистика номинациялары бойынша өтті. Халықаралық фестивальдің журналистика аталымындағы жүлдегерлерінің ішінде әріптесіміз Дулат Абибулаев пен Қарағанды облыстық сарыарқа телеарнасының тілшісі де бар. Биылғы байқау астананың 20 жылдығына орайластырылды. Шабыт фестивалі ол нағыз шын таланттардың шыңы деуге болады. Нағыз шығармашыл жастарды танытатын, дарынын даралайтын байқаулардың бірі.
бірегей деуге болады. Мына халықаралық деңгейдегі ең үлкен байқау экспо-дан кейін нәтиже қандай сол бағытта зерттеу материал болды. Одан кейін осы Астанаға келіп, Астана туралы шабыт туралы жасадық. Барлық жеңімпаздарға шабыттың төсбелгісі табысталып, қаржылай сыйлықтармен марапатталып, аталымдар бойынша бас жүлделерді табыстау рәсімі байқаудың қорытынды гала-концертінде өтеді. Фариза Мұсақызы, Дулат Абибуллаев, Замир Обайдаев, Қазақстан ұлттық арнасы. Алматыда ортақ Ирак аспанының астында қазақстандық және поляк бітімгершілер атты көрме ашылды. Шара Қазбат қазақстандық батальонының бітімгершілік миссиясының аяқталуының 10 жылдығына арналды. Көрмеде алғаш рет 30-дан астам фото суреттер ұсынылды. Ол суреттер екі ел сарбаздарының Иракта бейбітшілік үшін күресу жолындағы күнделікті жұмыс сәттерін қамтиды. Миссия барысында 22 поляк жауынгерлері мен бір қазақстандық офицері капитан Қайрат Құдабаев қаза тапты. Қайғылы оқиғалар мен сарбаздардың тағдырының ортақтығы Иракта бітімгершілік миссиясында жолдастарын еске алуда өшпейтін із қалдырды, дейді ұйымдастырушылар. Для меня это очень важно. Мен үшін бұл шара өте маңызды, өйткені 11 қарашада Польша мемлекеті тәуелсіздік күнінің 100 жылдығын атайды. Сондықтан осы көрме қазақстандық Қазбаттың Ирактан кетуіне 10 жылдығына сәйкес келіп отыр. Лондонда жаһандық әлемдегі заманауи қазақстандық мәдениет атты Қазақстанның мәдениет және әдебиет халықаралық форумы жұмысын аяқтады. Айта кету керек, бұл шара Астананың 20 жылдық мерейтойы аясында Қазақстан Республикасы мәдениет және спорт министрлігінің ұйымдастыруымен Қазақстан жазушылар одағы және Қазақстан Республикасы ұлттық академиялық кітапханасы өкілдерінің атсалысуымен өтті. Тұманды Альбионнан Индира Бектенова толығырақ. Қазақстандық мәдениеттің әлемдік кеңістікке интеграциялануы форумның басты мақсаты. Бас қосуға арнайы қатысқан Қазақстан Республикасының Ұлыбритания және Солтүстік Ирландия Біріккен Корольдігіндегі төтенше және өкілетті елшісі Ерлан Ыдырысов жиналғандарды Ұлыбританиядағы ұлттық мәдениетімізді насихаттау мақсатында елшілік өткізген және алдағы уақытқа жоспарланған іс-шаралармен таныстырды. Бірнеше сағатқа созылған отырыс барысында Қазақстан мен Ұлыбританияның ақын журналист жазушылары заманауи қазақ әдебиеті, интеллектуалды ресурсы, әдебиет саласындағы халықаралық арақатынасты нығаюы, екі елдің кітапханаларын бірлесе жұмыс істеу жайлы өз ойларын ортаға салып, өзге де қызықты тақырыптарды талқылады. Мысалы, журналист жазушы Ник Филдинг форум қатысушыларына қазақ халқы және кем байтақ жері туралы жазған британдық авторлар туралы бірге зерттеу баяндамасын ұсынды. Соңғы 3 жылдан астам уақыт аралығында британдық авторлар қазақтардың мәдениеті мен өмірін, сондай Қазақстанның ерекше табиғатын зерттеген. Мысалы, олардың қатарында Томас Аткинсон бар. Аткинсонды қазақстандықтар жақсы біледі, бірақ көптеген жазушылар ондай деңгейде танымал емес. Сол себепті бүгінгі презентацияда қалған жазушылар жайлы айтуды жөн санадым. Мына ағылшындармен біз де тануымыз керек, олар бізді де тануы керек. Біз ғой бұларды бұрыннан білеміз. Әдебиетінде, өнерінде, мемлекеттік дәрежесінде жақсы білемін. Тікелей қазақ тілінен ағылшынға аударатын қазір жастар шықты. Бұл деген сөз жаңа көпір жасалып жатыр арамызда. Сондықтан мынандай форум бізге өте қажет. Мәдениет пен әдебиет халықтың ажырамас бөлігі, баға жетпес қазынасы. Бүгінгі форумнан кейін Ұлыбритания мен Қазақстан арасындағы ынтымақтастық, байланыс одан әрі нығая түспек. Индира Бектенова, Лондоннан. Еуропа лигасындағы кезекті жеңіс. Елордалық Астана футбол клубы өз алаңында чехиялық Яблонецтен басым түсті. Қазақстандық ұжым жанкүйерлері алдында бірінші нөмірмен ойнауға тырысты. Нәтижесінде 18-ші минутта Педро Энрике Астананы алға шығарды. Алайда 41-ші минутта қонақтар есепті теңестіріп кетті. Осыдан кейін алаң иелерінің төпелеп жасаған шабуылы нәтижесін бермей жатты. Дегенмен Астана ойыншылары мінез танытып, ойын аяқталуға бірнеше минут қалғанда жеңісті суырып алды. Осылайша қазақстандық команда 8 ұпаймен К тобында көш басына шықты. Енді елордалық ұжым Еуропа лигасы аясындағы келесі ойынын 29 қараша күні қонақта Киевтік Динамоға қарсы өткізеді. Назарларыңызға рахмет. Жұма мүбәрәк болсын. Эфирде амандықпен жүздескенше.